Assalamualaikum, жаңа өзендіктер, қалдарыңыз қалай? Біздегі емдік су, яғни көктөбе анабұлақ суын ішіп жүрген, алдынан бері пайдаланып жүрген әпкеміз бар екен. Және қазір бірге сіздермен бірге танысып, қандай ауруларға ем болып жатқан туралы апамыздан сұрайтын боламыз. Қош келіпсіз, апа. Қандай атыңыз кім болады? Жалпы таныстырып кетсеңіз, қандай ауруларға ем болып жатыр бұл көктөбе анабұлақ суы? Менің атым Гуля болады. Аха. Осы жаңа өзенде тұрамын. Мхм. Бұл үй менің өтінімде тас болған. Узиға түссем операция жасайсың деп. Сосын мен. Осыдан қанша уақыт алдым? Көп болған жоқ. 2 айдай болды. Мхм. Содан қорқып жүрдім. Сосын осы мені көріп қалдым Инстаграмнан. Суды. Сосын келіп алып ішіп бастадым. Қазір шүкір жақсымын. Пүрістік берді. 3 күн ұйықтамаған пүрістікті. Ішкен кезде ме? Жоқ. Оны алмаған кезде. Сосын жаңағы заттар келеді, скорый шақырамын, укол салады, обезболивающий кетеді, қойған жоқ. Сосын үшінші күні осы жаққа келдім, шыдамағаннан. Іштім, сол күні кәдімгі күшті ұйықтадым ғой, содан бері мә мына суды жаздырмай жүрмін деп ішемін. Судың орнына да ішіп жүрмін кәдімгі. Негізі маған айтқан, сатып жатқан бір қыздар да, үш рет ішесіз деп тамақтан алдым. Иә. Жоқ, мен қазір судың орнына ішіп жүрмін бұны. Тек қана судың орнына пайдаланасыз қазір, плюс суыңыз қойды. Иә. Керемет. Енді үзеге түсіп, қалған тағы да нәтижесін бөлісіп деген ойдамыз. Бізге Инстаграмға жазыңыздар. Және де осындай бүйректе көріп тұрсыздар, өттегі тасынан, яғни пресс-субынан құтылып атқан қаншама адамдар бар. Сіздер де келіңіздер, қазір толығымен адресті түсіндіремін. Жаңаөзен қаласындағы осы адрестен 2 айдан астам уақыт болды осы жерде жұмыс жасап келе жатқанымызға. Ем болсын, әпке. Және де тағы да білесіздер, өзен қаласында АТП микрорайонында орналасқанбыз, теңге осындай жазуы бар біздегі көктөбе емдік суы деген. Және төменде көрсетілген номерлер арқылы хабарласып сенімді түрде алсаңыздар болады. Баршаларыңызды күтетін боламыз. Қанат сауда орталығы деген жанымызда бар, көріп тұрсыздар. Осы сауда орталығынан келіп емдік суларды алыңыздар. Қаншамасы алып емделіп жатыр.